Келесі дәріс, 6-шы дәріс, тақырыбымыз бейбіт және соғыс уақытындағы төтенше жағдайлар. Жаппай қыру қаруларының қолданылуы және оның салдары, химиялық қарудың жарылу ошағы, бактериологиялық қарудың жарылу ошағы, адамдарды жаппай қыру құралдардан қорғану және оның салдарын жою, төтенше жағдайлардың жүктелуі көлемі мен түрі бойынша. Жаппай қыру қаруларының қолдануы және оның салдары. Ядролық қару дегеніміз жарылыс кезінде ядролық реакцияның жүруінің нәтижесінде болатын ішкі ядролық қуатта пайдалану негізделіп жасалатын қару. Ол барлық зақымдаушы құралдардың ішіндегі ең қуаттысы. Ядролық жарылыстың қуаты тротилдік эквивалентті өлшенеді. Олар тонна, килотонна, мегатонна. Ядролық жарылыс ауада, жер бетінде, жер асты жүргізілуі мүмкін. Оның талқындау факторларына келсек, соққы толқын, жарықтық сәуле бөлу, өткір радиация, төңіректің радиоактивті ластануы және электромагниттік импульстер жатады. Соққы толқын ауаның бірден қысылысын пайда болатын дыбыс жылдамдығымен жоғары жылдамдықпен тарайды. Соққы толқын жарылыстың ортасында өте жоғары қысымда пайда болуынан болады. Соққы толқынның өзінің жойылған күшіне байланысты жолындағылардың барлығын қиратады. Оның күші эпицентр қашықтаған сайын азаяды. Адамның соққы толқынын арнайы баспаналарда, шұңғымаларда және тағы басқа қорғаныс орындарында жасалынады. Жарық сәуле бөліну ядролық қарудың жарылыс әсерінен пайда болады. Оның құрамында ультракүлгін, инфрақызыл және көрінетін сәулелер кездеседі. Жарықты сәуле бөлу жарылыстың күшіне байланысты бірнеше секундқа созылады. Бұл сәуле ішінде қауіпсіздісі инфрақызыл. Жарықты сәуле бөлу үлкен өрттердің пайда болуына әсер етеді. Өткір радиация, гамма сәулесі және нейтрондарды ағымы. Ядролық жарыстың нәтижесінде оның айналысында жоғары көтеріліп тұру бұлттар радиоактивті заттар суға және ауаны қоршаған ортаны ластайды. Электромагниттік импульс жарылыстан кейін электрлік магниттік өрістің пайда болуына әсер етеді. Мұндай өрісті көлем бірнеше мыңдаған шаршы километрге дейін аумақ болуы мүмкін, олардың жарылысы қуаттыға байланысты. Электромагниттік импульс антеннаны, приборларды, конденсаторларды, вакуумдық және электронды қондырғыларды істен шығарады. Радиацияға қарсы қорғаныс ұжымдық және жеке қорғаныс құралдары арқылы халықтың радиациялық қауіпі туралы хабардар ету. Радиоактивті заттармен ластанған аймаққа тұрғындарды өздерінің қалай ұстау керектігін түсіндіру. Дозиметрлік бақылауды тұрақты жүргізу. Азық түрлік пен судың ластануын зерттеу. Химиялық қарудың жарылу ошағы. Химиялық қару дегеніміз жаппай ластаушы заттарды қолданатын әскери қару. Химиялық ластаушы заттар жеткізу үшін зымырандар, бомбалар, снарядтар, тағы басқа құралдар пайдаланылады. Улағыш заттар адамдардың, жануарларды, тірі организмдерді, су көздерін, өзен, көл, су қоймасы, егінді, өсімдіктерді зақымдайды, жою мүмкін. Улағыш заттардың жүктелуі келесі белгілермен анықталады. Зақымдаудың клиникалық зақымдалу белгілері бойынша улағыш заттар 6 топқа бөлінеді. Жүйкелік, салалық әсер, зарин, заман, витипті заттар. Тер әсеріне иприт, люизит. Жалпы улағыш стенилді қышқылы хлоритсиан. Тұншықтырушы фосген, дифосген. Психологиялық бизит түттіркену әсеріне хлороцетон және улайтын заттардың сақтау қасиеттеріне байланысты екі топқа бөлінеді. Сақталмайтындар синил, қышқылы фосген, дифосген. Ұзақ уақыт сақталатындар, олар улайтын қасиетті ұзақ уақыт жоғалтпайды, айлар бойы жатады.
соңғы зақымданған нәтижесіне бойынша өлімге әкелетін иприт, зарин, заманов, типтік, синек, шықылы. Адамдарды уақытша есінен айырады. Әсер ету уақыты бойынша жылдам әсер ететін V-типті газдар. Жай әсер ететін бірнеше сағатқа өткен соң білінуі мүмкін азот, күкірт, иприт, фосген, дифосген. Бактериологиялық қарудың жарылыс ошағы. Бактериологиялық немесе биологиялық қару деп айтамыз. Патогендік микроорганизмдерді және оларды шығаратын, уландыру, жеткізетін құралдардың жиынтығы. Биологиялық қарудың құрылғыларын жоқтығынан іздеп табу қиын, оларды әсерсе анықтау қару қолданылған топырақтарын суды, ауа, сынамалардан алынып, арнайы жабдықтарды зертханаларда талдау жасалады. Бірақ бұл зерттеуге көп уақыт кетеді. Адамдарды жаппай қару, олар оның салдарын жою, халықтың қорғану ұжымдық құралдарының тұрғыны, зілзала салдарынан қазіргі заманда құралдардың зақымдаушы факторларын қорғанудың негізгі әдістерінің бірі ғимараттардың қорғаныс орналастыру. Азаматтық қорғаныс және төтенше жағдай кезінде пайда болатын ғимараттар арнайы қорғаныс орны, радиациядан қорғану орындары, қарапайым қорғаныс орындары, арнайы қорғаныс және оны толық соққысын жарық сәулесінен, өткір радиациядан, улағыш заттардан, бактериологиялық құралдардан және қатты әсер ететін улы заттардан сенімді қорғауын қамтамасыз етеді. Өндіріс күштерінің қазіргі заманғы жойғыш құралдары зілзала, радиация және химиялық қауіп объектілерінен қорғану мемлекеттік міндет болып есептеледі. Осымен 6-шы дәріс аяқталды. Тақырып химиялық қауіпті объектілерде қолданылатын күшті әсер етуші улы заттардың сипаттамасы жоспары. Химиялық қаруға жалпы түсініктеме. Негізгі қолданылатын кәуіз күшті әсер ететін улы заттарға анықтама. Күшті әсер ететін улы заттармен уланғанда берілетін бірінші көмек. Химиялық қаруға жалпы түсініктемеге келетін болса, химиялық қару ұрыстық және улы химиялық заттардың қолдануға негізделген жаппай зақымдаушы құралдардың бірі. Зақымдауға арналған сондай-ақ улы химиялық заттар өсімдіктердің әртүрлі зақымдау үшін қолданылатын фототоксикалық токсиканттарды жатады. Химиялық қару алғаш неміс 1915 жылы анықталған болатын, және сондай-ақ басқа армияда да қолданылды. Бірінші дүниежүзілік соғыста ағылшын, француз, ақш армияларында химиялық қарудың 450,000-ға жуық адам шығынданды. 1925 жылы Женева хаттамасында химиялық қаруды қолдануға тыйым салынған оның бірнеше мемлекеттер қосылды, бірақ мемлекеттердің бұл хаттамасы Италия эпифомияға қарсы соғыста пайдаланған халықтың қорғауы қолданылады. Тыйым салынған қарамастан бірінші екінші дүниежүзілік соғыс аралығында да химиялық қару көптеген шығарыла бастады. 43 жылы Германияда химиялық өнеркәсіптің қуаты 180,000 тонна шығынды дәрежеге жеткізілді. Дегенмен көп ұзамай Германия қарсыласында да химиялық қару қолданылатынын ескеріп, бұдан бас тартқан болатын. Химиялық қарудың жаңа неғұрлым апат түрлері шығарды. Химиялық қару әсіресе артиллерия, авиация саласында одан әрі өрістеді. Күшті әсер етуші улы заттар бұл өнеркәсіпте, көлікте үлкен көлемді қолданылатын объектілерде қиратушылар, авариялар жағдайында атмосфераға оңай өтуге және жұмыс жасауға қызметкерлердің іргелес елді мекендерге халыққа жаппай зақымдау қабілеті улы химиялық қосылыстар аммиак, көміртегі тотығы және хлор тағы басқа. Бейбіт уақытында химиялық қауіпті авариялардың пайда болу қаупінің арта түсуі соғыс қимылдарын барысында бүліншілер олардың ықтимал ауыр салдары халық үшін олардың қауіптілігін бағалаудың маңызды артты. Химиялық объектілердегі
болған апаттар өте қауіпті апаттардың қатарына жатады, себебі адамдар жануарларды, өсімдіктерді жаппай жоятын улы заттарға шығады. Жаппай құру мақсатында қолданылатын улы химиялық тамшы сұйық, тұман, түтін немесе у түрінде болады. Улы заттардың зақымдануы бірнеше ерекшеліктер бар. Аз уақыт ішінде түгелдей улау, ауа мен жерде күн үлкен аумақта улайды. Аэрозоль бұл түтіннің улаушы заттар үй ішіне кіреді. Тұйық желсіз жерлерде ұзақ сақталады. Күшті әсер етуші улы заттар шаруашылық мақсатында қолданылатын зат. Мұқиятсыз қолданатын болса адамды улануға әкеледі. Күшті әсер етуші улы заттар жабық ыдыстарда қысым мен сақталады. Ыдыс сынғанда атмосфера қысымына дейін төмендейді. Әсер етуші күшті улы заттар қайнау температурасы 200 градус Цельсий. Атмосфераға газ немесе бу түрінде бөлініп, үлкен аумаққа тарайды. Химиялық зақымдаушы ұшағы көлемі оның адам терісіне тамшысы сұйық түрінде түсуі күшті әсер етуші улы заттардың болуымен ауа тыныс алу нәтижесінде болады. Төтенше жағдай уақытында қолданылатын шаралар. Улы заттардың тараған туралы хабар келгенінен бастап противогаз немесе қорғаныс құралдарын пайдалану керек. Арнайы қорғану орындарында немесе жақсы бекітілген үйлерде қорғану керек. Осымен 7-ші дәріс аяқталды. 8-ші дәріс тақырыбы күшті әсер етуші улы затпен уланғанда дәрігерге дейінгі көрсетілетін алғашқы көмек. Жоспары. Зиянды заттардың жалпы сипаттамасы, зиянды заттардың әсер етуі және ағзаға ену жолдары, улы заттардың әсері, адам ағзасының улы заттарға қарсы күресінің жолдары. Зиянды заттардың жалпы сипаттамасына келетін болсақ, бүгінгі таңда 7 миллионнан астам химиялық заттар белгілі. Олардың 60 мыңнан астам кен қолданылады. Тамақта қосылғандардың 5500-і. Дәрі ретінде қолданатын 4000. Тұрмыс химиясында 1500-ға жуық қолданылады. Халықаралық базарда жыл сайын 500-ден 1000-ға дейінгі жаңа химиялық қосылыстар мен өнімдер пайда болуда. Сондықтан да адам өміріне қауіп улы заттардың саны көбеюде. Улы химиялық заттарды пайдалануына байласты төмендегілері жіктелінеді. Өнеркәсіп улы зат, өндірісте қолданылатын заттар. Улы химикаттар, яғни ауыл шаруашылығында қолданылатын заттар, дәрілер, тұрмыстық химикаттар, өсімдіктер мен жануарлардың улы, өсімдіктер жануарлар сары құлақтар, иә, жануарларда насекомдарды жатқызуға болады. Әскери улағыш заттар, адам ағзасына әсер ету сипаты бойынша улы заттар бөлінеді. Жалпылама. Улар ағзаны жалпы улайтын ағзаны сіндіретін улы заттар. Қоздырғыштар тыныс алу жолдарына, кілегейлі қабатына, көзді, өкпе мен тері әсеріне әсер ететін заттар. Канцерогенді қауіпті ісіктер туғызатын. Жыныс жолдарының қызметіне әсер ететіндер ол стерол және радиоактивті заттар және қорғасын. Зиянды заттардың әсер етуі және ағзаға ену жолдары, зиянды заттардың адам ағзасына тыныс алу, тері, ас қорыту жолдары арқылы енеді. Көп жағдайда 80-90% мамандыққа байланысты аурулар және улану ағзалары улы газдардың, булардың, тұмандардың енуіне байланысты болады. Бұл жолмен ауруға шалдығу өте ауыр болуы мүмкін, себебі улы заттар қанмен араласып бүкіл денеге тарайды. Улы заттар ішкен тамаққа, сумен, темекімен, қолдың кірімен, ас қорыту жолымен ағзаға түседі. Улы заттардың ауыз қуысын сіңіп, қанға өту әбден мүмкін. Асқазанның қышқылды ортасына улы қосыныстармен бірігіп, заттың улығы әрі қарай артуы мүмкін. Улы булар сұйық газдар теріге еніп, қанға өтеді деп айтқан болатынбыз. Бұл заттарды суда, майда жеңіп еритін ароматты аминдер, бензол, тағы басқа осы түрлер жатқызылады. Бірнеше кезеңде улы заттардың бөліну қан айналым жылдамдығына байланысты. Улы заттардың жиналатын орталары.
жасушаның сыртындағы және ішіндегі сұйық ұлпаларда улы заттарын таралу физикалық химиялық қасиетке байланысты болады. Су мен майлы өткізгіштер реакцияға түсу қабілеті кейбір металдарға қанның тез шығады және бауыр өкпе де жиналып қалады. Барий, бриллий және қорғасын қосылыстары калий, фосформен қосылып, өте мықты қосылыс түзіп, сүйекке жиналады. Улы газдардың әсері. Улы газдар зиянды адамның денесіне тиген адам ағзасының ұлпалары мен жасушаларына зақымданып, жалпы улануға келеді. Жалпы уланудың қанға енуінің нәтижесінде дамиды. Улы заттар денеге тигізетін әсер теріні қызартады, күйеуі мүмкін. Уланудың екі түрі бар. Жылжымалы, зәй улану және созылмалы. Жылдам улану. Жылдам уланудың фазасы бар олар. Өзіне байқалмауы, яғни бас ауыру, әлсіреу, жүрек айну. Екіншісі өзіне байқалуы, өкпенің сынуы, тыныс жолдарының ауыруы. Улану созылмалы түрі уланудың бір түрі ол аз мөлшерде ағзаға енеді, әсер етеді, улағыш заттар адам ағзасына жиналады түседі. Мысалы, бензол жылдам уланғанда жүйке жүйесі зақымданады. Ал аз түрде болса, онда қан жүйесі зақымданады. Осымен 8-ші дәріс аяқталды. Дәріс 9-ші тақырып халықты төтенше жағдайларда қорғау. Жоспар. Төтенше жағдай уақытында жағдайға баға беру. Табиғи және техногендік. Төтенше жағдайлар, төтенше жағдай кезінде құтқару жұмыстар. Төтенше жағдай көбіне кенеттен күтпеген уақытта байқалады. Сондықтан құтқару жұмыстары аздап кешігуі мүмкін. Сондықтан төтенше жағдайда табиғатқа, тірі ағзаларға, мемлекеттің экономикасына тигізетін зияны жоғары болуы мүмкін. Соған байланысты төтенше жағдайда экономикалық, экологиялық бағалау іс-шаралары әр саланың мамандықтары жүргізіледі. Олар биология, химия, экология, төтенше жағдай, экономика салаларының мамандары. Төтенше жағдайға баға беру жұмыстары келесі түрде ұйымдастырылады. Бірінші, төтенше жағдай таралған аумағын анықтау керек. Екінші, төтенше жағдай тұрғындарға зардабын анықтау, өсімдіктерге, жануарларға, адамдарға. Үшінші, төтенше жағдай қоршаған ортаға әсеріне зерттеледі. Және төтенше жағдай мемлекетке әкелген шығынмен есептелінеді. Жоғарыда келтірілгендей мағлұматтар негізінде төтенше жағдай қуатты, күшті, орташа, әлсіз деп бағаланады. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету принциптері жүзеге асыру белгісі бойынша шартты түрде үш топқа бөлінеді. Күні бұрынғы даярлық, қателіктер, зиянды жәйттерден халықты қорғайтын ұжымдық және дара құралдары. Жекеге жиналып және оларды қолдану әзір ұстап, сонымен қатар қауіпті жерден эвакуациялау жөніндегі шараларды жүзеге асыру даяр түрінде қарастырылады. Осы амалдарға байланысты іс-шаралардың сипаты және көлемі қауіпті зиянды жайттарды көздердің түрлері мен жергілікті жағдайда байланысты белгіленеді. Шаралар кешенді төтенше жағдайдың салдарынан халықтың қорғау құралдары мен әдістерін тиімді қолдану. Олардың қазіргі техникалық әлеуметтік ортада қауіпсіздік қамтамасыз ету жөніндегі барлық іс-шаралар жүзеге асырылуымен үлестіріледі. Халықты қорғау негізгі әдістемелердің мыналарды жатқызамыз. Қалада тоқтатпай жұмыс істейтін кәсіп орындардың жұмысшылары мен қызметкерлері қала сыртындағы аумаққа тартып орналастыру, сонымен қатар осы қалаларда халықты эвакуациялау. Қорғаныс құрылыстарына паналау. Жеке қорғану құралдары және медициналық сақтандыру құралдарын қолдану. Осы аталғандардың басқа халықты қорғау әдістеріне жалпылама міндетті оқыту ұйымдастырылады және өткізіледі. Сондай-ақ келесі де жағдайларда қарастырылады. Азаматтық қорғаныс дабыл бойынша құлақтандыру.
азық-түлік және жер асты су көздерімен сумен қамтамасыз ету және су тарту жүйелерінің құрылыстарын радиоактивтік улағыш заттармен және бактериологиялық барлау жұмыстарды қызметкерлерді және объектілерді өндірістік қызмет қорғаудың тәртібін орнату дозиметрлік және зертханалық химиялық бактериологиялық бақылау өрт қарсы эпидемиологиялық қарсы және санитарлық гигиеналық сақтандыру шараларын зардап ошақтарынан құтқару және қалпына келтіру жұмыстары адамдарды санитарлық тазартудан өткізу техникаларды аяқ киімдерді аумақтық құрылыстарды залсыздандыру жоспарланады бұл тарауда қарастырылғандай жаппай қыру-жою қаруларына және басқа шабуыл құралдарының халқын қорғаудың тек қана негізгі әдістері қарастырылды. Халықты қорғаныс құралдарын жасыру және оны зақымдау құралдарынан қолданғанда сондай-ақ радиоактивті және химиялық заттарды бөліп шығаратын төтенше жағдайдан қорғаудың ең сенімді әдісі. Халықты қорғаныс құралдарына жақсарту түрінде, яғни жұмыс немесе оқу орындарын және тұрақты мекен жайларды жүзеге асырылады. Қорғаныс құрылыстары физикалық, химиялық, биологиялық, қауіпті және зиянды факторлардың әсерінен халықты қорғауға арнайы жасалған инженерлік құрылыстар. Бұл құрылыстар қорғау қасиеттеріне орай панаға және радиациядан қорғалатын баспана болып бөлінеді. Бұлардан басқа қарапайым жарылыстардан жерлер, қуыстар қолданылуы мүмкін. Панахана. Бұл физикалық, химиялық және биологиялық қауіпті және зиянды факторлардың әсерінен онда жасырынған адамдардың сенімді қорғауды қамтамасыз ететін құрылыс. Панахана қорғау қасиеттері сыйымдылығы орналасқан жері, сүзгі желдеткіш құрал жабдықтарын қамтамасыз етілуі және соғылған уақыт бойынша жіктеледі. Қорғаныс қасиеттері бойынша панахана сыныптарға бөлінеді. Сыйымдылығы бойынша панахана шағын. Панаханалар 300 адамға дейін, орта 600-ге 2000 адамға дейін, үлкен ол 2000-нан астам адамдар сияды. Орналасқан жері бойынша панаханалар ғимараттардың өзімен бірге немесе бөліктеніп тұрғызылуы болып бөлінеді. Панаханаларға қойылатын талаптар онда жасырынушылар адамдарды ядролық жарылыстардан, уландыру заттардан, бактериологиялық қарулардан, барлық зақымдаушы факторлардан және өрт кезінде жылудың әсерінен қорғауды қамтамасыз ету керек. Панахана су алып кетпейтіндей аймақтарда соғылуы тиіс. Онда кіретін және шығатын есіктер, ал есікті көміліп қалған жағдайларда арнайы авариялық есіктер болу қажет. Жақын маңайларды бос жататын немесе күшті түтіндейтін заттардың болмауы керек. Немесе бөлмелердің биіктігі 2,5 метрден кем болмау, еденнің деңгейінде жер асты суларының деңгейінен 20 сантиметрден жоғары болу тиіс. Панахананың сүзгілігі жеткілікті және желдеткіш құралдармен қамтамасыз етілуі керек. Халықты жасыруға арналған панахан ауа құрамында көмір қышқыл газының 1%-дан салыстырмалы ылғалдылығы 70%-дан артық және температурасы 23 градустардан жоғары болмауы қажет. Осынымен 9-шы дәріс аяқталды. 10-шы дәріс. Тақырыбы адамдарды санитарлық тазартудан өткізу, төтенше жағдай ахуалында суды және азық-түлікті қорғау. Жоспар. Ластағыш заттардан қорғану жабдықтары, дезактивация, дегазизация, дезинфекция терминдеріне түсінік, жартылай және толықтай тазарту әдістері, суды және азық-түлікті қорғау. Ластағыш заттардан қорғану жабдықтары ядролық қарулардан химиялық заттардан қолданғанда елді мекен аймағын, үйлерді, құрылымдар,
транспорттық құралдарды, әртүрлі мүліктерді радиациядан және химиялық улы заттардан ластанады. Бұл ластанған адамдарды тазарту көп уақыт және еңбекті талап етеді. Ол уақыт противогаз, комбинезон, резинді етік және қолғап кию керек. Тазартуды тек мамандар және азаматтық қорғаныс жүйесіндегі арнайы жасақтар жүргізіледі. Қажетке қарай олардың құрамында оқу орындарынан да тартылады. Студенттер қорғаныс киімдерін киіп, оқу ғимараттарын тазартады. Дезинфекция дегеніміз радиоактивті заттармен уланғандағы тазарту әдісі. Ластағыш заттардың үстіне сыпырып, немесе жуып жүреді. Жуу үдісі жуғыш ертінділері пайдаланады. Майлы және қуысты радиациялық заттарды мұқият кетіріп, сумен шаяды. Осы мақсатта жер қабатының және қардың біршама ретінде тазалайды. Мысалы, Чернобыльде 86 жылы киім мен жиһазды заттарды, радиациялық заттарды шан сорғышқа щеткімен тазарту да болды. Бұл жұмыстар барлығы дезактивация деп атайды. Дегазация дегеніміз ол улы заттарды жою. Дезинфекция дегеніміз ауру жұқтырған немесе ауру тасымалдайтын микробтарды жоюға арналған шаралар. Еден жуу, кір жуу, сүрту арқылы жұқпалы микробтардың көбеюі. Жойылмайды. Оларды тек температура 2-3 сағаты қайнатып қана жояды. Қалың аумағындағы өндіріс орындарда көлік тазартуды тек дезактивация алатын көліктер мен қондырғылар бар. Азаматтық қорғаныс күштері өткізеді. Бұл жұмысқа басқа техникаларды қолданады. Сонымен қатар қол құралдары бір күш, су шашқыштар, сыпырғыштар, күректер тағы басқа қолданады. Дезактивация ластанбаған алаңдарда немесе тұрақты жуу пункттерінде жүргізіледі. Халық киімдері азаматтық қорғаныс мамандарының басшылығымен өздері тазалайды. Тазалау алаңы лас және таза алаң болып бөлінеді. Тазалау алаңында дозиметрлік бақылау бөлімі киімді, аяқ киімді ауыстырған орын болады. Халық бөлек алаңмен күтіп кезекпен тазалау орындарына бар мамандардың басшылықтарымен дезактивация өтеді. Алдымен қол жууды, кейіннен противогаздардың үстерінде киімдерді шешіп, қол бетін мойнын жуып, санитарлық тазалықтан өткізу алаңына барады. Тұрғын үйлердің коридор, баспалтақ орларын халық дезактивациядан өткізеді. Толықтаған киімдерді және ыдыстарды соданың 2% ерітіндісіне 2 сағат қайнатады. Үйде тазалауға келмейтін бұйымдар жиналып, арнайы орындарға тапсырылады. Коридорлар бөлмедегі төбесін, кейін қабырғаларды үй мүлкін еден тазалайды. Үйден шыққан қоқыстарды сол мезетте өртейді. Толық санитарлық тазарту дегеніміз дененің сабынды сумен тазалап, іші сыртын киімдердің қажетті жағдайда ауыстырады. Радиациялық заттарды ластанған шыққан барлық адамдар жасақшылары тұрғында жартылай дезактивациядан өтеді. Бұл тазалануы мынандай тәртіппен сақталады. Сыртқы киім өте сақтықпен жаймен шешіледі. Киімдер қағылып, сыпырылып, щеткамен жоғарыда төмен қарай тазаланады. Резина аяқ киім жуылады, противогаз құрамындағы шлем, маскалар және пакеттегі ертінділер тазаланады. Сонда аяқ киім противогаз тағы басқа сонда содан. Соңында шешіледі. Матадан тігілген маска қағылып, содан соң жуылады. Дәкенің жасалған маскасы өртенеді. Дезактивация жүргізілген әдісі химиялық заттардың ластанған аудандарда адам денесі мен киімінде улы заттардың тамшылары болса, оны пакеттегі сұйықтықпен тазалайды. Ол болмаған уақытта орамалмен сүртіп, улы газдарына қарсы таблетка ішіп, ластанған аудандардың жылдам шығуын талап етеді. Бұл үдерістен соң толық тазарту жүргізіледі. Толық тазарту мүмкін болмағанда жағдайда жартылай тазарту ретпен өткізіледі. Қорғаныс киімдерін шешпеуден бұрын денесін ашық бөліктерден түскен улы заттар тазарту себептерінде өткен улы заттар көп зақым әкелуі. Қорғану киімдерін іш киімдерді дегізбей шешеді. Дененің ашық жерлерін пакеттегі сұйықтықпен немесе сабынмен жуып, көзді сода ерітіндісімен немесе таза сумен шайып, тамақ пен мұрынды сумен шаяды. Осыдан кейін адамдар толық тазалыққа жіберіледі.
Жаз мезгілінде ластанбаған өзен суында жуынуға болады, ал қыста қарды пайдалануға болады. Осымен 10-шы дәріс аяқталды.